Шығыс Қазақстанда президенттің рухани жаңғыру бағдарламасына сәйкес іске асырылған «Менің мектебім» акциясы өзгеге үлгі боларлық бастамаға айналды. Демеушілердің көмегімен 3 миллиард теңгеге жуық қаражатқа білім берудегі озық технология түрлері сатып алынды. Нәтижесінде биылғы оқу жылында өңірде толық жабдықталған 277 IT-сынып қолданысқа берілді. Осылайша оқушылар қазіргі заманға сай білім алып жатыр. Олар қазірден-ақ ақпараттық технология саласындағы олимпиадалар мен конкурстарға қызу дайындық үстінде. 5-ші сыныптың оқушысы Бекарыс IT-сыныпқа асығып келетіндердің бірі. Өйткені осы заманда көп айтылатын роботты техника түрлерін танып білу, құрастыру ол үшін ең қызықты сәт. Тіпті болашақта ақпараттық технология саласындағы танымал кәсіпкер болсам деген арманы да бар. Роботтармен жұмыс істеген маған қатты ұнайды. Роботтарды құрау және оларды программалау. Мен өскенде бизнесмен болғым келеді. Бизнесімде осындай роботтарды құрап шығарым келеді. Информатика пәнінің мұғалімдері болса, үнемі ізденіс үстіндеміз дейді. Себебі ақпараттық технология сағат сайын дамып жатыр. Ал сыныпқа асыға келетін балалардың білгісі келетіндері тіпті көп. Роботтандыру жүйесі балаларды өте қатты қызықтырады. Өйткені болашақтағы біздің IT мамандарының ең бірінші баспалдағы осы робототехникадан басталады. Онда яғни балалар программалаудың кодтарын емес, бірінші блок түріндегі дайын құрылымдармен жұмыс істейді. Жалпы 46-шы орта мектеп Назарбаев зияткерлік мектебімен тең түспесе кем түспейді. Білім ошағы 3 тілде дәріс беруді меңгерген. Ал роботты технологияның қыр-сырын үйрету үшін 4 мұғалім жаз бойы арнайы дәріс алған. 144 сағаттық курсты оқып, жаз көлемінде тамыз айында толық оқу жылына осы бағдарламаға ерекше дайындығыменен келген ұстаздар. Сондықтан бірден балаларды реттеп, арнайы мониторинг арқылы сыныптардан алып, бір кіргенде 10 бала кірет, себебі 10 балаға арналған комплект сол 10 баламен өздерінің сағатта сабақтарын бастады. Физика, математика, информатика пәнінен дарындылар оқитын қаладағы 25-ші мектеп лицейде демеушілердің көмегімен жаңа сыныпқа ие болып, бүгінде игілігін көріп жатыр. Кәсіпкерлер ел болашағына салынған қаражат міндетті түрде ақталатынына сенімді. Біз келер ұрпаққа, яғни өз келешегімізге инвестиция құйып жатырмыз ғой. Өскелең ұрпақ заманға лайық білім алуы тиіс. Өңірде жастардың тек өз елімізде білім алып, қызмет етуін мақсат тұтқан білікті маман жобасы да сәтті іске асуда. Мәселен, биыл мектеп бітірушілерге республикалық гранттан бөлек тегін білім алу мүмкіндіктері берілді. 450 түлекке облыстық бюджеттен қосымша грант бөлінді. Бұл былтырғыдан 2 есе артық көрсеткіш. Эльмира Ахметова, Дмитрий Пыхтин, Өскемен, хабар 24. Маңғыстау облысының сот органдары халыққа